Ақмола облысы кәсіпкелер палатасының өкілдері бас қосты. Олар елбасы жариялаған мораторий дер кезінде көрсетілген қолдау. Мемлекет алдындағы жауапкершілікті ұмытпай, экономиканың өсуіне үлес қосамыз дейді. Статистикалық мәліметке жүгінсе, өңірде шағын және орта бизнесті жоспарсыз тексеру 60%-ға төмендеген. Яғни 2011 жылы 18 мың тексеріс жүргізілсе, 2013 жылы 1800-ге азайған. Ал жыл басынан бері кәсіпкерлердің үстінен түскен 21 шағым заңсыз деп танылған. Сондай-ақ жиын барысында кәсіпкерлер палатасы тексеруші органдарды өзара меморандум қабылдауға шақырды. Егер кәсіпкердің үстінен шағым түсіп тексеру жүргізілер болса, тексеріске баратын арнайы комиссия мүшелігіне палата өкілдерін қосуды сұрады. Көптеген тексерулердің соңы үлкен көлемді айыппұл салумен аяқталады. Бұл бизнестің алға жылжуына тосқауыл. Бастысы, кәсіпкерлер кірісті жасырмау керек. Мемлекеттен үнемі қолдау күтіп отыруға тағы болмайды. Кәсіпкер өз ісін алға жылжыту қажет. Бизнес должен прийти к тому, что енді біздің отандық кәсіпкерлеріміз үлкен жауапкершілікті сезініп, сапаға сай жұмыс атқарулары қажет. Ал заң бұзып, салықтан жалтарып, тұтынушыларға сапасыз тауар ұсынғандарды кәсіпкерлердің өздері анықтап, ашық айтып отырулары керек.